Мұқағали Мақатаевтың өмірден өткеніне 85 жылдың жүзі болды. Ақпан айында туған ақынды бүгінде жас толқын жырларын оқып еске алып кітаптарымен сырласады. Қаламызда Мұқағалиді еске алуға арналған шаралар көп ұйымдастырылады. Сондай кештің бірі номері 5-ші Бекзат Саттарханов және Ербаев атындағы кітапханалар тарапынан номері 2-ші Түркістан қалалық орталықтандырылған кітапханада ұйымдастырылып отыр. Кештің мақсаты ғасырлар тоғысында Мұқағали Мақатаевтың ақындық талантын оқушы жүрегіне ұялату, олардың өнерге деген сүйіспеншілігін қалыптастыру. Жастар қауымы қазақ жыры хан тәңірі тақырыбы аясында өткен әдеби кешті ақынның сарқылмайтын шабыт пен сағынышқа толы өлеңдерін шырқатып, қойылымдарын да көрсетті. Жырларына жан бітіре оқыды. Жанарыма жас тұндырып, өзгеге көңіл кілтін, аштың күліп, ошаққа отырғызып кеттің мені. Әнемі ұзан бойлы ақ сұр жігіт. Өтті ғой, бәрі өтті ғой, өтінем, жаным кекті ғой, қосылмас релістердің де қосылар шағы жетті ғой. Жаным, сен қайда жүрсің? Мен осынша сағындырып, жүрегімді лауладым, жалған қылып, мен сені іздеп жүрмін. Есіңде ме? Екеумізде елдедік. Екеумізде жоқ нәрсеге шөлдедік. Ағайынның айтқанына көнбедік. Ойлап тұрсам, ойлап тұрсам, пенделік жасаппыз ғой. Сол кеткеннен ол кеттім, оралмадым. Жерден саймын жалғыз ақ сол арманым. Қиын екен қимасым екі бірдей. Көз алдымда ғайып боп жоғалғанын. Көрмейсің бе бір-бірімен дөп келуін? Бір қырсықтың бір қырсықпен шектелуін. Баламай мұна өмір дарияның. Білмейсің қайда екен өткелінің. Аққулар, аңыз көп қойылар жайлы. Көзіңмен көргеніндей бола алмайды. Тек қана тыныштықта ұйықтайды олар. Шошса екінші рет оралмайды. Орнында екен жетім көл жоғалмапты. Орта аймапты немесе тола алмапты. Жағалауын басыпты жасыл жалбыз. Қасиетті аққулар оралмапты. Бұл кешке қонақ болып келіп отырған қалалық ардагерлер кеңесінің төрағасы ақиық ақынның жырларын тыңдап тамсанып тәнті болып отырды. Өз сөз кезегінде өкініштісі көбісі ақынның көзі тірісінде қадіріне жете алмайды. Сондықтан еңбектері мен естеліктеріне, есіміне құрмет көрсетіп, ақынның аманатын ардақтауымыз қажет дейді. Кеше жақын Қазақ радиосынан осы мәселемен хабар берді, жас хабар берді. Шында ондай ақын аз. Елуде бір кездесер. Бірақ біздің еңбегіміз көп нәрсені ұмытып қалса, бүгін енді ғана егемендік ағынан кейін шығарып жатыр. Жаңа оқыған өлеңнің мәніне тыңдасаңыздар, қандай жатқан сөздер, қай сала болсын. Осы сөзге бәріміз неғып құрметтеп жүрейік. Абайдай сөздің қадірін білген Мұқағали әрбір туындысы бізді шабыттандырады. Мұқағали өмірінен алынған естеліктерімен бөліскен Сауран ағамыз «Асыл арман» атты әнмен кездесудің сәнін келтіре түсті. Нұр жауып тұрған көктемде поэзия патшалығында қанатын кеңге жайып, өмірін өлеңмен өрбіткен сөз зергерін ұрпағы осылай еске алады. Кітаптарын көрмеге ұсынып, өмірінен толғана баяндамалар оқыған жастар мен ұстаздар өз әсерлерімен де бөлісті. Бүгін мынау үлкен шара өтіп жатыр. Бұл шара алаштың аяулы ақыны Мұқағали Мақатаевтың 85 жылдығына орай. Бұл шараны нөмірі 2-ші Сәкен Сейфуллин атындағы, нөмірі 4-ші Саттар Ерубаев атындағы, нөмірі 30-ші Бекзат Саттарханов атындағы кітапханалардың тарапынан ұйымдастырылып отыр. Мұқағали жайында айтар болсақ, Мұқағали мәңгілік жыр.
Мұқағалидың есімнің өзінің жырғайналуы, сезім қылын күйге бөлер нәзік поэзиясының көпшілік қауымның, оқырман қауымның жүрегінен орын табуы. Бүгінгі қуантатыны Мұқағалидың оқырманының көбі жастар, жас буын. Оны жаңа көріп отырмыз, нұқыл жастар. Мына біздің елдің ақынды ардақ тұтар, арда елдің баласынан данасына дейін жатқа оқып, жатқа айтып атыр. Мұндағы мақсат ақын өлеңдерін насихаттау, жас өскіннің бойында патриоттық сезімін тәрбиелеу және ақынның мерейтойын халыққа қала көлемінде ұсыну болып табылады, деді кітапхана меңгерушісі Нұрбибі Тұрлыбекова. Нөмірі екінші осы кітапхананың меңгерушісі Тұрлыбекова Нұрбибімін. Тәңір жасса таулар шөгіп, асау дария қураған, бұлбұлда үніп теледі мың құбылтып жырлаған, тіршілікте қайғы шаттық жатар мәңгі алмасып, тағдыр гүліп адамзатқа тұрмаған деп. Бүгін өмірден ерте 45 жасында өмірден өткен Мұқағали Мақатаев ақынымыздың 85 жасқа толуын торқалы тойын тойлап отырмыз. Осы ақынымыздың өлеңдерін жатқа айтып атқан осы біздің оқырмандарға, біздің мына келген қонақтарымызға көп-көп алғысымызды айтамыз. Мұқағали Мақатаев өмірден кетсе де мәңгілік біздің көңілімізден кетпейтін ақын. Оның жырларын жырлай береміз, кейінгі өзімізден кейінгі жас ұрпақтарға мәңгілік ұрпақтарға мәңгілікте естен шығармастай қып насихаттай беру біздің алға қойған міндетіміз және біздің ақынның алдындағы ең бірінші атап өтетін борышымыз деп есептеймін. Диляфруз Ахмедова, Надыр Мақсұдов, Тұран Түркістан. Ауған соғысының аяқталғанына қанша жыл өтсе де, оның салған жарасы мен зардабы ел есінде мәңгілікке сақталды. Сол жерде отан алдындағы борышын өтеуге аттанған өрімдей жастардың көбі өздерінің майданға түсетінен хабарсыз болатын. Кескілескен ұрысқа 14 мың кеңес азамат аттаныпты. Соғысқа Кентау қаласынан 130 адам қатысса, олардың қаншамасы туған жеріне табытпен оралды. Қазіргі таңда қалада 100-ге жуығы аман-есен бейбіт өмір кешіп жүр. Бір қилы, қасіретті уақыттар айтып келген емес. Соның бір кешегі 79 жыл мен 89 жыл болған мына Ауған соғысы. Жалпы қазір жүргізушіміз айтып отыр, Ауған соғысында елімізден 22 мыңнан астам жауынгер барса, соның 900-ден астамы сол жерде қайтыс болып, мыңнан астам ағаларымыз елге мүгедек болды. Оның ішінде міне көзіміздің алдында тұр біздің Кентау қаламыздағы ағаларымыз, 100-ден астам ағаларымыз барып, өздерінің азаматтық борышын орындап келді. Оның ішінде елге табытпен оралған да ағаларымыз бар. Ол кісілердің жалпы жатқан жерлері жайлы болсын деймін. 4-ші қаңтар 1980 жылы Ауған жеріне кірдік. Онда қайда білмейміз, қайда барғанымызды не. Әйтеп кіргенімізді білеміз. Ол кезде анда не жоқ, көпір жоқ. Ондай қайық көпірден өттік. Өзінің техникамен, қару-жарақпен. Бұдан кіріп үлкен таудың етегіне барып, оларға жайғастық. Кешкі болатын жаңа тамақ астық, бәріміз енді жатқан кезде оқ басталды, аты басталды. Одан бәріміз қорқып, не болды білсек, сендер Ауғанстанға келдіңдер, бұл жақта соғыс болатыр, атуға болады деді. Содан басталды Ауғанның соғысы. Салтанатты шарада жауынгер интернационалистерге қала әкімінің алғыс хаттары тапсырылып, құрмет көрсетілді. Ардагерлермен кездесуге зиялы қауымдар, қала жастары және түрлі қоғамдық бірлестік өкілдері жиналды. 2238 күнге созылған Ауғандағы қантөгіс 20-шы ғасырдағы ең ұзақ соғыс ретінде тарихта қалды. Біздің жастарға, біздің мемлекетімізге тілейтініміз бейбітшілік заманы. Соғыс болмасын, жастар жақсылап оқып, жоғары оқуға түсіп, жақсы мамандыққа ие болып, өз мемлекетіне, өз отбасына еңбек етсе, соны тілейміз. Осылайша қайталанбас қайсарлықтың үлгісін көрсеткен жаужүрек азаматтардың бәрі құрмет грамоталарымен марапатталды. Олар жастар да патриоттыққа баулу жолында да елеулі істер атқарып жүр бүгінде. Жиын соңында соғыста жан тапсырған батырлардың рухына арнап, Құран бағышталып, ескерткіштерге гүл шоқтары қойылды. Жанна Алимбаева, Абрак Анарбайұлы, Тұран, Түркістан.